Дәрігер тапшы, дәрі-дәрмек, қат оңалту орталықтарына жолдама жоқ. Павлодар облысында мүгедек бала тәрбиелеп отырған ата-аналар жергілікті биліктен осы мәселелерді шешіп беруді сұрап, шағымдарын жеткізді. Олардың айтуынша, еңбекақысы аз, дәрігерлер ақылы кабинет ашып алған, сондықтан тегін көмек көрсететін емханаларда маман тапшы. Қазіргі күні облыста 2900 отбасы мүгедек бала тәрбиелеп отыр. Олардың дені баспанамен қамтылған. Ал несие алайын десе, жеңілдік жоқ. Аналардың арыз шағымын тыңдаған қала әкімі мәселені шешуге уәде етті. Бесплатно беретін дәрілер. Нақты сол дәрін бермейді, соның аналогын береді. Сапасы тоже төмен, өте төмен. Дәрінің емі бізге келмейді. Бізде ДЦП, эпилепсия и аутический синдром. Екен бала өзі қайда жүргенін білмейді. Қайшықтар болып тұр. Ең біріншіден бала күтімінен байланысты. Екінші мәселе, бала мүгедек балаларға арнайы реабилитациялық 16 орталықтарды ашу. Бар ұсыныстар қаралып, тиісті шешімге келіп, орталықтағы министрлікке беріліп, қарауға беріледі.